Адамға қойылған есімінің оның болашағына әсері бар ма? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулилlah. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірнеше адамдардың жағымсыз есімдерін өзгерткендігі туралы хадистерде кездеседі. Мысалға, қарсы келуші деген мағынаны білдіретін ас есімді адамның атын мути, яғни мойын ұсынушы деп, Қураб есімді Муслим, Шихаб есімін Хишам, Харб есімін Хасан деп өзгерткен. Ондағы мақсаты қойылған есімнің адам мінезіне және өміріндегі жүріс-тұрысына да әсері бар деген ұғындыру болса керек. Ертеректе сахаба көзін көрген табиғин Саид ибн Мусайяб дейтін ғалым болған. Оның атасының есімі Хазин, яғни араб тілінде қатты жерді айтады. Адамға қолданылғанда қатыгез, қатал мінез дегенді білдіреді екен. Бір күні Саидтің атасы Хазин пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келгенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам одан есімің кім деп сұрайды. Есімім Хазин деп жауап береді. Атың Сахыл болсын дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сахыл дегеніміз борпылдақ, жұмсақ, жер деген мағынаны білдіреді. Әкемнің қойған есімін өзгертпеймін деп, Хазин атын өзгертпей қояды. Кейіннен немересі Саид содан барып біздің отбасымызда қиындық кетпей қойды деген екен. Осы хадиске қарағанда есімнің адам мінезіне, жүріс-тұрысына, келешектегі өміріне әсер болуы мүмкін деген ишара бар. Әйтсе де бұл міндетті түрде солай болады деген емес. Өйткені есімі жақсы, өзі жаман адамдарда өмірде аз кездеспеген. Қалай болғанда да сәбилерімізге ат қоярда жақсы есім таңдағанымыз жөн. Алла елшісінің мына бір кеңесін ұмытпағанымыз абзал. Қиямет күні сендер аты жөндеріңмен шақырыласыңдар. Есімдеріңді әдемі қойыңдар дейді. Қазақша контентті қолдап, біздің каналымызға лайк басып, комментария жазып, каналымызды қолдап кетулеріңізді сұраймыз.